Шетпеде үн шығаратын цех ашылды деп хабарлайды Маңғыстаудың әкімдігінің баспасөз қызметі. Комбинат қазір тәулігіне 3 тонна ұн өндіруде, осайша ауыл тұрғындарының қажеттілігін өтеп отыр. Әзірге тұтынушылардың әкелген бидайын тартып беруді ұйымдастырып отырған кәсіпкер алдағы уақытта асықты өңірлерден бидай әкеліп ұн шығармақ. Бұл кәсіпті бастау үшін Сегізбай ата өндірістік кооперативінің басшысы Мұхтар Қарымысов Каспий әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы 10 миллион теңгеге қайтарымды қаржы алған. Бұл ақшаға Қытайда жасалған заманауи үлгідегі құрылғы сатып алған. Аппарат бидайды тазалап, шаңын қағып тартып шығарады. Күніне 5 тоннаға дейін ұн өндіруге қауқарлы. Алдағы уақытта цехтің қуаттылығын арттыру жоспарда бар. Айта кетейік, қазір комбинат 2 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Өндіріс көлемі артқан кезде жұмысшылар саны да көбеймек.